фрилансстың жақсы бір нәтижесіне жету үшін адамға керекті үш нәрсе бар екен. Біріншісі ол білім, екіншісі тәжірибе, үшіншісі маркетинг, өзін-өзі жарнамалау. Ол жеке бренд деп аталады. Біріншісінен бастақ білім. Неге білімді болу керек? Өйткені, мысалы, сіз айналып жатқан дүниеде білімді болмасаңыз, онда сіздің нашар екеніңіз бірден білінеді. Мысалы, корпоративті бір қоғамда, қандай да бір офисте, бір компанияда жұмыс істейтін болсаңыз, онда сіздің ол жерде кейбір нәрсені білмейтініңіз байқалмайтын еді. Өйткені айналаңызда адамдар бар, сіздің орныңызды, сіздің жоқшылығыңызды жабатын, жапсыратын адамдар болғаннан кейін кейбір нәрсе білінбей кетеді. Өйткені байқастыр ма, мына офистерде қолынан түк келмейтін адамдар да жүреді. Әйтеуір көптің бірі болып сол майда шүйде нәрсені істеп, алып барған ештеңесі жоқ, бірақ жылдап жұмыс істеуі мүмкін сол жерде. Сондықтан мына корпоративті қоғамда қатты білімдарлыққа меніңше талап жоқ. Ал өзің жеке фриланс болған кезде сен білімді болуың керек, әсіресе өзің айналысып жатқан салада. Мысалы, сен монтажбен айналыссаң, онда сен оны жаңағындай бәрін білуің керек қой. Және тоқтаусыз ізденіп, жаңадан шыққан тәсілдер, монтаждың переходтары, дыбыспен қалай әрлеу, осының бәрін комплекс түрде білуге тура келеді. Сол кезде сен фриланс алаңында жақсы маман бола аласың, және саған клиент тарту, ақша табу оңайырақ болады. Сосын білім дегенде жалпы өзіңнің салаңа қатысты диплом алу, сырттай болса да оқып алу маңызды. Өйткені бұл маманға компетенция тұрғысынан, мына біліктілік тұрғысынан кішкене сенімділік тудырады. Өйткені бәрібір біздің қоғамда сен дипломың бар ма деп сұрайтын адамдар бар. Әлде сұрайды жаңағы сен қандай да бір тендерге тапсырғаның кезінде де диплом керек болады. Сондықтан өзің мына істеп, өзің айналып жатқан нәрседе сол салада диплом алып алуға тырысу керек. Білім дегеніміз осы. Сондай-ақ оқу. Тек өзіңе қатысты графикалық дизайн, немесе SMM, мобилографияға қатысты ғана оқып қоймай, жалпы көкжиекті кеңейту үшін көп саладан оқуға болады. Өз адам өмірінде үш кітап керек дейді, сол үш кітапты табу үшін мың кітап оқуың қажет дейді ғой. Демек сол үш кітаптың деңгейінде ойлана алатындай сенде бір артыңда бір багаж дейді ғой, сол багаж болу үшін көбірек оқу керек. Тіл байлығыңды дамыту керек, көзқарасың, көкжиегің, саяси сауатың, мына болып жатқан әлеуметтік бір тенденцияларды бағалай алатын, бір саралай алатын сенде бір мүмкіндіктер, білімнің базасы болуы шарт. Ол үшін көркем әдебиет оқуға болады, психологиялық әдебиеттерді оқуға болады жалпы. Екінші нәрсе тәжірибе. Тәжірибе дегеніміз не? Тәжірибе дегеніміз ол бірінші таяқ жеу. Адам көп опық жейді, қателіктер жасайды, сөйтіп таяқ жеп, түбінде бір тәжірибеге келеді. Сондықтан егер сен жаңадан бастап жатқан адам болсаң, онда таяқ жеуден, қателесуден қорықпау керек. Нашар түсіріп қалуы мүмкін, нашар жазып қалуы мүмкін, нашар монтаждап қалуы мүмкін, онда тұрған ештеңе жоқ. Өйткені бұл тәжірибе деген сөз. Демек сен белгілі бір деңгейде күшейіп жатсың. Малколм Гладуэлл деген адам кітап жазған, «Генийлер мен аутсайдерлер» деген, сол кітапта бір Андерс Эриксон деген профессордың жасаған тәжірибесін тілге тиек етеді. Ол жерде айтады, жаңағы сіз қандай да бір мамандықта, бір салада күшті маман болғыңыз келсе, онда сізде 10 000 сағаттық тәжірибе болу керек дейді. 10 000 сағаттық тәжірибе деген енді үлкен уақыт қой, ол қалай келеді? Ол дегеніміз 10 жыл бойы күніне 3 сағат, немесе аптасына 20 сағат сол нәрсемен айналысу. Күніне 3 сағат жазумен айналысу, күніне 3 сағат түсірумен айналысу, күніне 3 сағат монтажбен айналысу. Тағы не? Біздің медиа салада. Өзі қандай салаға қызығасың? Жарнама, маркетинг. Сонымен күніне 3 сағат айналысып, сол төңіректе жұмыс істеу керек, тәжірибе жинау керек. Сол кезде сен белгілі бір уақытта 10 жылдың ішінде сен теңдессіз маман болып шығасың дейді. Малколм Гладуэлл айтады. Жаңа Эриксон деген профессордың тәжірибесіне сүйеніп, бұл тәжірибені көптеген ғалымдар құптаған. Мен де бұны құптаймын, өйткені кезінде біз телеарнаға енді келген кезде бір кісілер айтатын, сен бұл жерде бір сөз айту үшін дейді телеарнада, бір актерға бір сөз айтып түсіндіру үшін, жүргізушіге бірдеңе деп тапсырма беру үшін сен режиссер ретінде кемі 1000 сағаттық монтажың болу керек деп айтатын.
1000 сағат монтаж дегенде аз уақыт емес, бірақ ол 10000-ның қасында аз. Енді сіз 1000 сағат монтаждық артыңызда бір жолыңыз, тәжірибеңіз болатын болса, онда сіз белгілі бір деңгейде мықты адамсыз да негізі. Мықты адам болып саналасың. Ал 10000 сағат деген ол профессионал, профи. Үшінші маркетинг. Маркетинг деген бұл заманда енді маңыз нәрсе болып қалды. Өзіне жарнамалау. Мен кезінде осыны ұялатын, жаңа кішкене скромный болу керек қажетіне ол. Ят болады өз-өзін жарнамалай бергенін не қажеті берді. Бірақ қоғамға бәрібір сен өзіңді жарнамалайсың ба, жарнамаламайсың ба, сенің бар жоғыңа түкіргені бар адамдардың. Сондықтан сенің маман ретінде атың шығу үшін, маман ретінде ақша табуың үшін қаласаң да, қаламасаң да сен маркетингпен айналысасың, жеке брендпен айналысасың. Өзіңнің атыңды танытуға талпынасың. Басқа жол жоқ. Ал енді өзіңді атыңды танытудың жол бізде көп қой қазір. Мен әлеуметтік желі бұл қандай керемет құрал. Осы әлеумет желінің арқасында 20 жасар, 22 жасар жап жас балалар, қыздар миллионер болып жатыр. Енді кейбіреулер тіпті өзінің өмірін кино қып түсіріп жатыр. Енді қандай өмір бар деп таң қаласың. Бірақ та бұл не? Бұл да жеке брендтің бір құралы, соның бір тәсілі. Жеке брендпен айналысуды неден бастаймыз? Әлеуметтік желіде өзіміздің Instagram парақшамызды, YouTube арнамызды, TikTok-умызды ашып, Facebook-та белсенділік танытып, сосын халыққа пайдасы болатын адамдарға бір керек болатын бір ақпараттар, білімдермен тегін бөлісу, керек болса, курс жасау, кітап жазу, фильм түсіру, осы нәрсенің бәрі жеке брендке күшті әсер етеді. Ендіше фрилансер дегеніміз бұл құр отырып алып қараңғы бөлмеде жұмыс істеп отыратын адам емес, ол қоғамға да шығады, адамдармен араласады, нетворкингке өте жақсы қарайтын адам. Қорытындылай келе, фриланс өміріміздің ажырамас бөлігі екенін мойындаймыз. Мен де қазір сол нәрсемен айналысып жүрмін. Иә, жыл он екі ай тапсырыс үшін, жұмыс үшін күресесің, өзіңді дәлелдеп жүресің өмір бақи. Бұның бір жақсысы сен үнемі формадасың. Мысалы, корпоративтік қоғамда кәдімгі дәстүрлі офисте біреуге жұмыс істеген кезде, компанияға қызмет еткен кезде алғашқы статистика бойынша 2 жыл адам күшті белсенді болады дейді. 2 жылдан кейін ода төмендеу басталады. Яғни қоғамға үйренеді, сол өзің әріптестерің біреу келіп жатыр, біреу кетіп жатыр, бастығың сол жаңа жылына бір рет премия береді. Кәдімгі өзінің бір қатып қалған қағидасы бойынша жиналыста бір адамға көз қылып ұрсады деген секілді осыған адамның бойы үйренеді де адам бір стагнация, бір өзінен өзі бір тоқтап адам кері кете бастайды. Міне, корпоративтік қоғамның келтіретін зияны осы. Ал пайдасы оның, сен тұрақты кірісің болады, сенің әлеуметтік қамтамасы етілген адамдардың қатарынан боласың белгілі бір деңгейде. Болды. Карьералық өсу болуы мүмкін, бірақ онда да мына кейбір зерттеушілердің айтуынша 1000 адамға 2 адам дейді карьералық өсу жалпы қоғамда. Сондықтан байқайсыздар ма, мысалы сол жүрген қалпында жүрген адамдар 10 жыл, 15 жыл, 20 жыл жүре беруі мүмкін. Ал кейбір адамдар 1-2 жылдан кейін енді түп андай бір несін табады ғой, амалын тауып, біреумен танысып, тамыр таныстық арқылы бәлкім өзінің күшті қабілетінің арқасында жоғарылап кетеді. Кейбір адамдар болады басқаруға бейім, кейбіреулер басқаруға бейімсіз болады. Бұл да адамның өзінің мінезінен, темпераментінен, тағдырынан. Ал енді фрилансқа ондай карьералық өсу жоқ, бірақ шеберлік тұрғысынан өсу, шыңдалу, тұлға болу бұл бар нәрсе. Егер сіз фриланстық жұмысқа бет қойған болсаңыз, және дәл қазір сіздің басыңызда бір қиын жағдайлар болып жатса, мүлдем мойымаңыз, бұдан кез келген адам өтеді. Бірақ ең күштілері, ең мықтылары жаңағы мен айтқан осы үш нәрсені үнемі бастамаға алып жүру керек. Ол біріншісі ол білім, екіншісі тәжірибе, тоқтаусыз жұмыс істеу, үшіншісі маркетинг, өз-өзін жарнамалау, жеке бренд қалыптастыру.